Көптеген проблема әлемнің қарқынды өзгеріп жатқанына қарамастан, бұқаралық сана сезімнің отбасы, ошақ қасы аясында қалуынан туындайды. Өзімдікі ғана таңсық, өзгенікі қаңсық деп кері тартпай, ашық болу, басқалардың ең озық жетістіктерін қабылдай білу — бұл табыстың кілті әрі ашық зерденің басты көрсеткіштерінің бірі. Қазақстандықтар жаһандық әлемде не болып жатқанын көру және түсіну керек. Сананың ашықтығы зерденің үш ерекшелігін білдіреді. Ол дүйім дүниеде, жер шарының өзіңе қатысты аумағында және өз еліңнің айналасында не болып жатқанын түсіну, жаңа технологияның ағыны алып келетін өзгерістердің бәріне дайын болу және өзгелердің тәжірибесін алып, ең озық жетістіктерін бойға сіңіре білу. Нұрсұлтан Назарбаев.